армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Ауғанстан астанасы Кабулда тағы жарылыс болды. Аялдаманың жанында 8 адам көз жұмды, тағы 22 тұрғын жарақат алған. Өткен жұма күнгі жарылыс кезінде де 8 адам жан тапсырды. Лаңкестік әрекеттерге қатысты жауапкершілікті Ирак және Левант террорлық ұйымы өз мойнына алып отыр. Таяу шығыста жан жалу шығып барат. Кешеден бері Израиль мен Газ аумағында үздіксіз әуе дабылы естіліп жатыр. Тараптар бір-бірін зымыранмен атқылауда. Израильдің әуе шабуылынан Газада 32 адам мерт болып, 203 адам жарақат алды. Бірнеше тұрғын үйдің тас-талқан шыққан. Естеріңізге салайық, Израиль қорғаныс күші аймақта ислам жихады деп атталған танылды ұйымға қарсы таңсәр операциясын ұйымдастырған. Кекжін аталған ұйымның көсемін Израиль әскері қамауға алғаннан кейін басталды. Израильдің қорғаныс министрі Бенни Ганц шабуылдың үдей түсетінін айтты. Газа секторынан да Израиль аумағына 380 зымыран атылған. Олардың басым бөлігін Израильдің зымыранға қарсы қорғаныс жүйесі қағып түсірді. Кубадағы мұнай базасы алапа төрт көранды. Оқиғадан 120 адам зардап шеккен, тағы 17 тұрғын іс-түссіз жоғалғандардың қатарында. Өрт мұнай қоймаларының бірінде болған жарылыстан кейін басталды. Қызыл жалын жақын маңда орналасқан қоймаларға да таралып кетті. Қазір аспанды қою қара түтін басты. Апат болған маңайдан 800-ге жуық адам шұғыл эвакуацияланды. Мамандар тілсіз жаумен алысып жатыр. Куба билігі өзге елдерден көмек сұрады. Бүгін Украинаның Одесса мен Черноморск порттарынан азық түлік тиелген тағы 4 кеме жолға шығу керек. Барлығы 160 мыңнан астам тонна тауар экспортталады. 66 мың тонна жүгері Стамбулға, 45 мың тонна ұн Қытайға, 44 мың тонна жүгері Түркияның Искендірун қаласына, 6 мың тонна күнбағыс майы Италия портына жеткізіледі. 22 шілдеде Украина мен Түркия Біріккен Ұлттар Ұйымының арағайындығымен жасалған келісімнен кейін Украина астығы тиелген кемелер экспортқа шыға бастады. Елде коронавирус жұқтырғандардың саны біршама азайды. Өткен тәулікте вирус 1988 адамнан анықталды. Елордада 521, Алматыда 295 адам жұқтырған. Өкінішке қарай, бір адам көз жұмды, 34 сырқаттың жағдайы ауыр. Елімізде инсультке шалдыққандар қатар азаймай тұр. Жыл сайын 40 мыңнан астам адамда инсульт болады. Әлемде де осы ауру бойынша өлім жітім көп. Тіпті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы инсультті індет деп жариялады. Кезек күттірмейтін қан тамырлар ауруларының алдын алуға бола ма? Тілшіміз Айнұр Қуатқызы мамандармен тілдесіп көрді. Инсульт жүрек қан тамырлары ауруларына жатады және бұл кезек күтірмейтін қауіпті дерт. Бұл аурудың алдын алу әдістерін тек дәрігер ғана емес, кез келген адам білуі тиіс дейді мамандар. Фаст-тест тәсілін есте сақтау қажет. Инсульт ең бірінші белгілері болады. Оны фаст-тест дейміз. Адамның беті қисайып кетсе, бір жағына қолы түсіп кетсе, құсса, сөйлемей қалса, сол ең бірінші белгілері. Ең бірінші сол. Жәрден 103-ке звондан керек. Ол келіп, ең жақын инсульт ортағына алып барады. Соны ішінде біз терезе дейміз, терапевтикалық терезе, ол 4,5 сағат. Сол 4,5 сағатта сол дәріні жіберіп, тромбты ерте жіберсек, ол науқаста шығандай қалмайды. 95% ол сол терезеге жетпейді. Сонаген оларға реабилитация керек болады. Дәргерлер пандемиядан кейін инсультке шалдығатындар көбейіп кеткенін айтады. Өткен жылдың өзінде 400-дей операция жасалған. Өкінішке қарай науқастардың көбі алғашқы көмек алуға жетпей көз жұмады дейді. Дерттің белгілері білінген сәттен 6 сағат ішінде көмек көрсетіліп, арнайы операция жасалса, оның ізі де қалмайды екен. Яғни ең жақын инсульт орталығына жүгініп үлгерсеңіз, онда терапиялық терезе қағидатымен жедел көмек көрсетіледі. Қазір еліміз бойынша 70-тен астам инсульттік орталық жұмыс істейді.
Алайда бұның өзі аздық етіп отыр. Маманда тапшы дейді сарапшылар. Ал денсаулық сақтау министрі аудандық ауруханаларда да инсульттік орталық ашуды жоспарлап отырғанын айтты. Қазіргі өзіміздің жоспарымызды әлі де енді осындай инсульттық орталықтарды аудандық ауруханаларға жеткізу. Халыққа 6 сағат қағидаты бойынша дер кезінде жұмыс шұғыл медициналық көмек көрсету бағытында осындай инсульттық орталықтар арғарай ашылатын болады. Енді инсульттық орталықтарда көбіне неврологтар, терапевтер, реабилитологтар, өйткені түскен, тіпті қатаң түскен жағдай реабилитация басталу керек. Италиядан келген невролог Романа Франческо инсультты дер кезінде анықтай білсе, оның салдарынан туындайтын көптеген проблемалардың жолын кесуге болатын айтады. Алайда көптеген адам инсульттың алғашқы белгілеріне назар аудармайды. Бас ауруы ғой деп қабылдап, сан соғып қалып жатады дейді. Мысалы, Италияда жыл сайын 100 мыңнан астам адам инсультке шалдығады екен. Соңғы 20 жыл ішінде бұл дертке шалдығатындардың саны 45 мың адамға азайған. Себебі түрлі дәрежедегі мемлекеттік мекемелердің өзінде инсульт орталықтары бар. We try to face all the needs of patients. Бізде алдын алу шаралары тыңғылықты жүргізіледі. Әсіресе темекі тартуды шектеу, үнемі қозғалыста болу сияқты салауатты өмір сүру салтын дәріптеу жұмыстары нәтижесін беріп жатыр. Осы арқылы инсультке шалдығатындардың санын азайттық. Бізде емханалардан бөлек зауыт сияқты кейбір қызмет орындарында да инсульттің алдын алу кеңселері жұмыс істейді. Яғни ақпараттық жұмыс қарқынды жүргізіледі. Қауіпті дерт жас талғамайды, мамандар осылай дейді. Сол себепті аурудың алдын алу маңызды, ол үшін салауатты өмір салтын ұстанып, дұрыс тамақтануға жет. Ең бастысы күнделікті тұз бен қантты тұтынуды азайтқан абзал. Инсульттің алғашқы белгілері байқалған бойда дәрігерлік көмекке жүгіну керек. Айнұр Қуатқызы, Асхат Қарағойшы, Хабар 24. Қарағандыда тұрғындардың өздері абаттандырған аулалардың қатары көбейіп келеді. Көпқабатты үй иелері мұндай бастаманы дәстүрге айналдырғандықтан бұрынғыдай байқау өткізуді де қойдық дейді ұйымдастырушылар. Ал тәртіп сақшылары әдемі аулада қылмыс аз жасалатынын байқапты. Ауланы әсемдеуде әркімнің талғамы әртүрлі. Биыл Қарағандыда 100 аула абаттандырылады. Оған әдеттегідей балалар алаңы салынып, жаңа асфальт жол төселеді, жарық шамдар орнатылады. Бірақ жобада гүл шоқтар егіп, газон төсеу қарастырылмаған. Есесіне көркем аула байқауын біраз жылдан бері полицейлер өткізіп келген еді. Себебі олар мұндай аулада қылмыс аз болатынын аңғарған. Соның бірі осы бір үй тұрғындары ауланы әдемі гүлдермен көмкеруді әдетке айналдырған. Мы все требуем от кого-то что-то. Біз әдетте басқалардан бірдене талап еткенді ұнатамыз, бірақ әркім өзінен, өз үйінен бастау керек. Біз өз үйіміздің кіре берісінен бастауды жөн көрдік. Бізді көрген өзге тұрғындар да ауласын әсемдеуге кірісті. Нәтижесі өздеріңіз көріп отырғандай. Нәтижесінде әркімнің әсемдік турасындағы ойы әртүрлі екенін байқауға болады. Мысалы, мына аулада ағылшын көгалдары мен Африка тотықұстарын айтпағанда ескі дөңгелектерден жасалған тропикалық құстарды да кездестіресіз. На сегодняшний день мы уже должны... Менің ойымша мұндай дәуірдің заманы аяқталған. Адамдардың еңбегін жоққа шығармаймын, бірақ әркім қалай болса солай көркемдесе, біз аулалардан осындай бірнеше оңдаған жыл кейінге қалып қойғандай боламыз. Қазіргі қоғамда эстетика сәл басқаша, әрлеуді қажет етеді, яғни нақты бірізділік болу керек. Специалисту нужно платить. Біз тек әдемілікті қалаймыз. Есіктің алдына шыққан кезде жайнап тұрса несі жаман? Бір ізді болу үшін оған қыруар қаржы керек. Ал біз ай сайын не бары 102 мың теңгеге жуық қаржы жинаймыз. Ол басқа ештенеге жетпейді. Пәтер иелері кооперативінің төрайымы әр аулада бір ізділік болса жақсы болар еді дейді. Бірақ оған қосымша мамандар, дизайнерлер керек болады. Ал ай сайынғы төлем одан маңызды дүниелерге бағытталған деп отыр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зопухар, Қарағанды. Хабар 24. Петропавл тұрғыны Ғабит Темірбеков бұтақтар мен ағаш діңгегінен түрлі мүсін жасайды. Көркі көз тартатын бұйымдарды дайындауға қажетті заттарын жинау үшін қала көшелерін, орман мен өзен жағаларын жиі аралайды. Ғабиттің қолына түскен әр ағаш бұтағы лезде өзгеріп шығады. Табиғатпен үйлесім тапқан шебер олардан түрлі бұйым дайындайды. Мына шырша құрап қалғанымен мұны да пайдаға асыруға болады. Ол үшін аса тер төгудің де қажеті жоқ. Тек өңдедік, ал бұл үстел әлі дайындық үстінде. Барлығын жылтыратып әдемілейміз. 28 жастағы Ғабит Темірбек биология пәнінен сабақ береді, ал қолөнермен бала күнінен айналысады. Мұндай идеяларды табиғаттың өзі тудырады дейді шебер.
Вот это вещица вот такая. Мене мына бұйым ертегідегі сынған астауды елестетеді. Мұны дайындау үшін күш жұмсағанда жоқпан. Тек табиғаттың тамаша туындысын шынайы көре білу керек. Біздің айналамыз расында шығармашылыққа тұнып тұр. Қолөнер шебері балық пен тасбақа өсіруді қолға алыпты. Болашақта өнерге қызығатын жастарға өз тәжірибесімен бөлісіп, қолөнердің қыр-сырын үйреткісі келеді. Асланбек Шығыр, Нұргүл Ахметова, Руслан Әлиев, Хабар 24, Петропавл. Абай облысының Бесқарағай ауданында ұлы Абай шәкірттерінің бірі айтыскер ақын Нұрлыбек Баймұратовтың еңселі ескерткіші ашылды. Республикалық омбы Майғапшағай жолының бойына орнатылған мүсіні қоладан құйылған. Жанында гүлзар бар. Биіктігі 6,5 метрге жуық ескерткіштің авторы мүсінші Нұрбол Қалиев. Туынды туған жерге тағзым акциясы аясында тарту етілді. Бесқарағайды бүкіл одаққа атағы шығарған. Ардақты ақын, Абайдан үлгі алған. Мұхтар Әуезовпен замандас бірге қызметтес болып, Орынборда Семейде қызметтес болған. Мына Қамар сұлу поэмасын сол Мұхтар Әуезовтің ұсынысымен жазған. Нұрлыбек Баймұрат кезінде Жамбыл атамызбен айтысқан адам, Кенен Әзірбаев атамызбен айтысқан адам, Иса Байзақпен айтысқан адам. Бұл кісі бала кезімізден білем, өзіміздің елге белгілі ақынымыз Естай ақынның шәкірті болатын. Жолдың үстіне қойғанымызда сонда себептен ел танысын, білсін деген мақсат. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.